Елеңсесі көтеріліп, ата-бабамыз армандаған тәуелсіздікке қол жеткізгелі бері тарих беттерінің ашылмаған парақтары ақтарылып, жасырынған деректер қазақ мүддесіне орай үн қатуда. Ежелгі жұрт ұлы даланың бел баласы болғанымыз анық. Қазақ өзін танып, біліп зерттеуде. Бүгінгі ізденіс, зерттеу нәтижелері түбі бір түркімізде бауыр санап жүрген ағайындардың арасынан қазаққа ең жақыны ноғайлар екенін де анықтап отыр. Шын мәнінде қазаққа жақын қырғыз емес, ноғай мен қарақалпақ және өзбек. Алтын Орда, Ақ Орда, Көк Орда кезіндегі қазіргі өзбек, сол уақыттағы қазақпен бірге жүрген өзбек қыпшақтары Орта Азия, Самарқанға кетіп, сарттармен араласып тілдері өзгеріске түскен. Ал Ноғай мен Қарақалпақ 18-19 ғасырға дейін қазіргі қазақпен бірге болды. Бұған дәлел боларлық деректер көп деген зерттеушілердің еңбектерінде кездеседі. Ноғай елі дегенде, Маңғыт елі дегенде, бұл енді бір халық негізінде. Маңғыт елінің халқы, маңғыттар немесе ноғайлар деп айтамыз. Тарихнамада бұл мәселе жөнінде әртүрлі пікірлер бар. Ең соңғы деректерді алсақ, еңбектерді алсақ, бұл салада жазылған ол Трепавлов Вадим Винцеровичтің еңбегі «История Ногайской Орды» деп орысша жазылған. Бірақ бұның бәрі енді әлі тарихта әлі шешілмеген мәселе. Енді кейінгі кезге дейін осы көрнекті орыс ғалымы Трепавловтың жұмысына шыққанға дейін біз ноғай термині деректерде ең алғаш жазба деректерде ең алғаш 15-ші ғасырдың 16-шы ғасырдың басында кездеседі деп жүргенбіз. Алайда мына Трепавлов орыс деректерінде ноғай атауын 1479 жылы аталғанын көрсет. Қазақ пен ноғай тарих сахнасына бір мезгілде шығып, ықылым замандардан бері бірге өріп, біте қайнасып келеді. Бірде ноғайды қазақтың қалыбына салып айтса, енді бірде ноғай деп сипатталады. Қазіргі қазақ руларының негізіндегі бұрынғы ру тайпаларды ноғай деп айтқаннан қазақ ештеңе жоғалтқан емес. Қайта шежіресін байытып, түбі бірлігін, түпсіз терең тарихын әйгіледі. Өйткені мынау ноғай ел деген кезде, жалпы қазақ ел деген кезде, қарақалпақ елі деген кезде біз ең алдымен мынау қыпшақ еліне елестету керекпіз. Өйткені қазақ, ноғай, қарақалпақтар мына қыпшақ мынау тобына жатады. Яғни қыпшақ тобының мынау бөлімшесі мына қыпшақ ноғай тобы болып аталады. Сондықтан әрине бұл негізгі тамырлары ноғайлардың қазақтар, қазақ халқының да басқа да мына түрік тектес халықтардың негізгі тамыры ол түрік елі. Ноғай ұлысы болды, ноғай ұлысынан соң қазақ хандығына өтіп кетті. Қазақ хандығына өтіп кетсін, қазақ хандығы немен не қылды? Бұл ұру тайпаларды жиынтығын, бұлардың билерін жинап, осыларға біріктіріп, сөйтіп барып, қазақ хандығын құрды. Территорияны бөліп бәрін, сөйтіп қазақ хандығын. Соныменен ноғай, ноғай алдын қазақ, ноғай екеуі бір мағынадағы зат. Ноғай, ноғайдан соң қазаққа өтті, қазақ хандығына өтіп кетті. А бірақ соның ішіндегі бір 90 мың ноғай әзіргезі 90 мың. Сол қазақтың ішіне ру, тайпа болып кір алмай қалды. Сол ноғайларын бір бөлек кетті, әзір біздер Қоңыраттың ішінде ноғай, Найман ішінде ноғай, Кішізу ішінде ноғай, және сондай болып кетті. Ноғай мен қазақтың кеңес дәуіріне дейінгі әдебиеті бір. Доспамбет, Шалкиіз, Қазтуған жырауларды ноғай мен қазақ өзінікі деп санайды. Жыраулық дәстүр қазақ пен ноғай бөлінбеген кезде екі халыққа ортақ болған. Асан Қайғы мен Әз Жәнібек, Хақназар, Қырымның қырық батыры, Жиренше шеше мен Қарашаш тілі ортақ ноғай қазақтар еді. Өйткені бұл үлкен тарихи аймақта бір-бірімен тығыз байланыста болып жатқан ру тайпалар. Бұлар монғол шапқыншылығына дейін де бір дәшті қыпшақ аймағының тұрғындары болды. Ал монғол шапқыншылығынан кейін де бәрі де Жошы ұлысының құрамына кіріп, Жошы ұлысының ру тайпалары болды. Сондықтан бұлардың негізі қазақ ноғайдың негізі бір, сондықтан фольклорлық мұра бұны толығымен дәлелдеп отыр. Біздің ортақ батырлар жыры болсын, басқа да эпостары болсын, материалдық мәдениет болсын, бұның бәрі ортақтығын көрсетеді. Бұның негізі біздің
шығу тегіміздің ортақтығында. Нау Ноғай тарихы ол ертеде басталады, маңғыт елдің тарихы. Жалпы, нау ресми тарихнамада, мысалы, орыс тарихнамасында жаңағы Трепавловтың еңбектерінде аталады, бұл Ноғай ордасы ең алдымен сол 15-ші ғасырда пайда болды, яғни 16-ші ғасырда ең дамыған кезегіне жетіп ыдырады дейді. Сонда бұл Ноғай ордасы 15-ші ғасырда пайда болса, оны құраған қалық, Ноғайлар, сонда тамыры қайда олардың? Яғни ол тек қана 14-ші ғасырда пайда болды ма, яғни сөйтіп өздерінің құрған еліне атын берді ма деген сауалдар туады. Сондықтан әрине, нау тіл саласындағы филолог мамандардың я пікірлеріне назар аударған жөн секілді. Мысалы, мынау қазақ филологтарын былай қойғанда, мына татар қазан профессоры Закиевтің мынау түріктердің шығу тегіне арналған еңбегінде айтылады, бұл Ноғай ордасы бекер бір жай жерде пайда болған емес. Яғни Ноғай. Жалпы Ноғай ордасы Маңғыт ұлысы Алтын Орда адырап, Ақ Орда әлсірегенен кейін Батыс Қазақстан жеріне іргелес аймақта пайда болған мемлекеттік бірлестік. Негізгі аумағы Еділ мен Жайық аралығы болғанымен, шығыста Жайықтың сол жағасына, солтүстік шығыста Батыс Сібір ойпатына дейін, солтүстік батыста Қазанға дейін, ал оңтүстік батыста Арал, Каспий теңізіне дейін, сонымен қатар Маңғыстау мен Хорезмге дейінгі алқапты қамтыды. Ноғай ордасы алғашында осы бірлестіктің негізін қалаған маңғыттардың атымен Маңғыт ордасы аталған. Ал Ноғай атауы бұдан кейінеректе алғаш орыс жылнамаларында 1479 жылдардан бері қарай кездессе, шығыс деректерінде 1500 жылы пайда болған. Сонымен қатар айтатын мәселе ол мынау Ноғай ордасының я қай кезеңде пайда болғаны. Әрине, бұл тарих, мына қазіргі орыс ресей тарихшылары 15-ші ғасырдың аяғынан бастаса, мысалы, бұған дейін біздің мына 5 томдық академиялық басылым Қазақстан тарихының мынау 90-шы жылдардан бастап шыға бастады ғой 5 томдығымыз. Соның екінші томында Мингулов деген тарихшы ол Ноғай ордасының тарихын 14-ші ғасырдың аяғынан бастайды. Яғни Едігенің я билікке келіп 1396 жылы 15 жыл бойы билік құрғандығын негізге алады. Ноғай ордасының құрылуы бұл маңғыт жұрты деген түсінікпен тығыз байланысты. 14-15 ғасырлардың басында Жошы ұлысының мынау Еділ жайық аймағында маңғыт ұлысы негізінен қалыптасады. Бұның өзі маңғыт ұлысының бекілер бегі болған, биі болған әмір Едігенің саяси қызметімен тығыз байланысты. Яғни ол тарихта болған тұлға, яғни ол Ноғай ордасын қалаған деп Ноғайлықтардың өздері де айтады. Яғни біздің жалпы түрік тарих елдерінің тарихнамасында солай жазылады. Жалпы әрине мына түрік Ноғай елінің Ноғай атауының этнонимінің тарихына мән берсек, ресми түрде ол дәлелденеді 19-шы ғасырдың аяғы 20-шы ғасырдың басындағы дейді.